Сәлеметсіздер ме, студенттер? Бүгінгі дәрісіңіз бастауыш мектепте әдебиеттік оқу пәнін оқыту әдістемесі бойынша, яғни тақырыбы бастауыш сынып оқушыларының тілін дамытудың негізі ана тілі. Қарастыратын мәселелеріміз: тіл дамыту негізі ана тілі. Екінші, Қазақстанда бастауыш білім беру бағдарламасы. Үшінші мәселеміз: тіл дамыту негізі ана тілі. Қазақ мектептерде оқытылатын ғылым негіздері ана тілі. Тіл арқылы жүргізіліп, оқушының дүниетанымын, ой өрісін, тіл байлығын, ауызша және жазбаша сөйлеуін дамыту қазақ тілінің қалыптасқан заңдылықтары арқылы жүзеге асырылады. Сондықтан бастауыш сыныптарда ана тілінің заңдылықтарын жете меңгеріп, әдеби тіл нормаларында еркін сөйлеп, сауатты жаза білу міндеті қойылып отыр. Өйткені тіл дамыту сайып келгенде ол ой дамыту болып табылады. Тіл дамыту ана тілі әдістемесінің аса жауапты да күрделі саласының бірі. Оның күрделі болуының себебі: бала тілін дамыту міндетін жүзеге асырушы мектепте жүргізілетін пәндер қазақ тілі мен ана тіліне ғана байланысты болмай, оның сөйлеу әрекетіне де тәуелді. Бастауыш сыныптарда жүргізілетін тіл дамыту әдістемесі оқушыларға білім жүйесін меңгертуге, тілге деген икемділігі мен дағдыларын қалыптастыруға ықпал ететін әдіс тәсілдері мен формалар, принциптер мен оқытудың мазмұны жағдайындағы ілім. Жалпы әдістеме ғылымның бір саласы. Басқа ғылымдар сияқты тіл дамыту әдістемесі де теориялық ғылымдардың соңғы жетістіктеріне негізделе дамиды. Тіл ұстартудың ғылыми негіздері тіл білімі, әдебиет және психология. Өйткені тіл қоғам өмірінің объективті құбылысы. Ол бүкіл халық үшін бірдей. Қай тілдің болмасын, айтылуының грамматикалық және синтаксистік нормативтік ережелері болады. Бұны тіл білімі зерттейді. Ал сөйлеу психикалық құбылыс. Ол әр адамның өзіне тән ғана ерекшелігі. Сөйлеуде объективті шындықты осы адамның субъективті түрде бейнелеп, оған индивидтің көзқарасын білдіреді. Яғни адам тілдің көмегімен қарым-қатынас жасау процесі, сөйлеу психологияның зерттеу объектісі болып табылады. Солай бола тұрса да, күні бүгінге дейін мектептегі тіл дамыту жұмыстарының психологиялық ғылымын оқшау жүргізіліп келеді. Тіл адамзат қоғамында қатынас, сөйлесіп пікір алысудың құралы ретінде атқаратын құбылыс. Тіл мен қоғам өзара тығыз байланысты. Біріншіден, тілсіз ешбір қоғам сүре алмайды. Тілсіз ұлт құрмақ. Тіл адамзат қоғамының өмір сүруінің қажетті шарты. Екіншіден, тіл қоғам бар жерде ғана өмір сүреді. Қоғам тілдің өмір сүруінің шарты. Екіншіден, тіл қоғам бар жерде ғана өмір сүреді. Қоғамның өмір сүруі үшін тіл қаншалықты қажет болса, тілдің дамып өркендеуіне қоғам да соншалықты қажет. Тіл тірі тарих. Онда халықтың ғасырлар бойы жинақталған іс тәжірибесі мен даналығы бар. Сананың аздығы мен көптігіне қарамай, әрбір халық өз тілінде асыл армандары мен асем жан дүниесін, барша жақсылық атаулыға құрметін, адамзат бақытына кесір келтіретіндерге лағынет бейнеленген. Тіл оны жасаушы халықтың тарихи шежіресі, бүкіл өмірінің жаңғырығы мен ізгі арманы және алдағы үміті, қайғысы мен қуанышы, күллі рухани өмірінің үні естіліп тұрады. Ана тілі бүкіл ақыл ой дамуының негізі және бүкіл білімдердің қазынасы. Өйткені оқушыларға ғылым негіздерінен жан жақты білім мен дағды беретін, сауатты жазу мен мәдениетті сөйлеуге төселдіріп, тіл материалдарын меңгеретін де осы пән. Ана тілі пәні, яғни әдебиеттік оқу пәні
дұрыс жазу, сауатты сөйлеу ережелерін меңгерту үшін ғана жүргізілмейді. Сонымен бірге логикалық ойлауды дамыту үшін де қажетті құрал. Өйткені сөз дарындылығының өрістеуі ойлау логикасымен байланысты. Өз заманында логикалық ойлау, логикалық сөйлеудің негізі, ал мұны логикалық сөйлеуді отандық тіл ұстазы дамытуға тиіс деп көрсеткен ұлы педагог Ушинский. Біздің қазақтың ісін жаңа басталып келе жатыр. 20-шы ғасырға дейін түріктің тілін аздырмай, асыл қалпында алып келген тіл турасындағы абырой мен алғысқа қазаққа тиісті. Атаның аздырмай берген асыл мүлкін қолына алып, бұтшытын шығарсақ, бұл ұнамды іс болмас деп жазған болатын. Осы ғасырдың басында қазақтың аса көрнекті ағартушысы, педагог Ахмет Байтұрсынов. Тіл рухани байлықтың шыңы, рухани болмыстың деңгейлік баспалдақтары, танымдық, қазыналық, мән-мағыналық. Тілін меңгерген адам сара жолын сараптап игерген адам. Тілді меңгеру ананың ақ үстінен басталып, бесік жырымен тербетіліп, өмір сатысымен нықталады. Өткен кезең мәдениетінің тұңғиығына бойлап, оның ішкі мазмұнын түсінуге тырысу адамды рухани жағынан байытады. Қазақ тілі аса бай тіл. Қазақ тілінің тазалығы жайында француз ғалымы былай деген болатын. Қазақ тілі түркі тілдерінің ішіндегі мейлінше таза тілдердің бірі деп жазып өткен болатын. Ал татардың ғалымы 1926 жылы қаласында басылған Саидидің «Тіл, әдебиет, жазу, әрі олардың өсілері» деген кітабының 86 бетінде қазіргі ең таза, ең бай, ең табиғи және бұзылмай бұрынғы қалпында сақталып қалған бір тіл болса, ол қазақ тілі мен қазақ әдебиеті. Біз бұны ашық айтуымыз керек дейді. Көрнекті жазушы ғалымымыз Ғабит Мүсірепов, ана тілі дегеніміз ол тілді жасаған, жасап келе жатқан халықтың баяғысынан да, бүгінгісінен де, болашағын да танытатын, сол халықтың өткенін де, болашағынан да қол зерттеген. Тілдерді қолдану мен дамыту мәселелері. Бүгінгі таңдағы мемлекетіміздің маңызды мәселелері тілдерді қолдану мен дамыту болып отыр. Елбасы осы қазақ тілін өркендетудің 11 жолын атап өтті. Біріншісі, қазақ тілді бала бақша санын тиісінше көбейту. Екінші, қазақ мектептерінің санын өсіру және осы заманғы технологияның соңғы жетістіктерімен жабдықтау. Үшінші, Қазақстанның барлық мектептерінде оқушылар қазақ тілін еркін меңгеріп шығу үшін орыс мектептерінде қазақ тілі пәні аптасына 2-3 сағат емес, қазақ мектептеріндегі орыс тілі сияқты 5-6 сағаттық мөлшерде оқытылуы қажет. Төртінші, барлық орта мектеп оқушылары бірыңғай ұлттық тестілеуде қазақ тілі пәнін міндетті түрде сынақ тапсыруы тиіс. Бесінші, болашақ бағдарламасы бойынша шетелдерге оқуға жіберілетін жастар қазақ тілін білуі тиіс. Білім мен денсаулық, сауда және халыққа әлеуметтік қызмет көрсету саласы мамандарының қазақ тілін жетік меңгеруіне ұмтылу. Жетінші, қазақ тілін жетік білетін мемлекеттік қызметкерлерге жан-жақты қолдау көрсету. Әсіресе мемлекеттік қызметке қабылданған қазақша сөйлеуі қажет. Сегізінші, өзге ұлт өкілдерінің қазақ тіліне жетіктерін баспасөз, теледидардан жиі насихаттап, салт дәстүр, әдепке байланысты түрлі конкурстар ұйымдастыру қажет. Тоғызыншы, тілдер туралы заңды қайта қарап, замана талабына сай өзгерістер енгізу. 10-шы,
бұқаралық ақпарат құралдарына қазақ тілінің қолданысы 50%-дан кемімеуі. 11-ші. 20-шы, 2020 жылға дейінгі жасалған тілдер дамыту бағдарламасына тиісті толықтырулар енгізіп, әр облыстың мемлекеттің тілге көшу кестесін сақтау. Соңғы жылдары журнал беттерінде шыққан мақалаларда оқушылардың тілін дамыту мәселелеріне ел әжептәуір көңіл бөлгенін байқаймыз. Бұл жөнінде Сыдықовтың оқу жазу үйретуге психология не айтады деген мақаласын айтуға болады. Автор бір мақалаларда балаларға оқығанда, жазғанда көп салмақ түсетінін, яғни көру, есту, сөйлеу мүшелері, қолы, саусақтары, мидың төрт түбегі бірдей қызмет істейтінін, яғни айтып, оқуға, жазуға үйрету бес кезеңге бөледі. Көру, есту, сөйлеу, ойлау мүшелерінің қызметі қолдың қимылымен байланысты. Күштің көбі қол жаттықтыруға кетеді. Оқушы сөздің, сөйлемнің мазмұнын тез айыруға дағдыланады. Бірінші, оқушы сөздің, сөйлемнің мазмұнын тез айыруға дағдыланады. Бұл кезде мұғалімнің көмегі керек. Оқушы өз бетімен оқып шығарманың мазмұнын түсінеді. Өз ойын шығарып, сөз жасауға басталады. Үшінші, оқыған нәрсені жазады. Төртінші, сауалнама, қолхат сияқтыны жазады. Аманжолұлы Сәрсеннің мектепте ана тілді оқытудың мақсаты мен оның маңызы деген мақаласында тіл сабағының мақсаты әңгімеленеді. Ана тілді оқу тек оқу үшін керек, балалар тек ана тілдің жобаларын, қағидаларын жаттап алу шарт. Балалар ана тілдің жобаларын, қағидаларын судай жаттап алулары шарт емес. Оны іс жүзінде, тәжірибеде пайдалана алса ғана толық білгенге саналады, дейді автор. Ана тілді мектептерде оқытудың әдістерін зерттеп, нақты әдістемелік еңбектер берген белгілі әдіскер Шамғали Сарыбайұлы. Ғалымның бастауыш сыныптарда қазақ тілін оқыту жұмысына, орта мектеп оқушыларына грамматикалық ұғымдарды меңгерту әдістеріне арналған еңбектерінде балалардың тілін дамытуға қатысты айтылған құнды ойлар бар. Сарыбайұлы еңбектерінде тіл дамыту, жаңа сөз мағыналарын оқушыларға меңгерту, сөздік жұмысын жүргізу мәселелеріне қатысты пікірлер мол ұшырасады. Мысалы, зерттеуші өзінің «Қазақ тілі методикасының кейбір мәселелері» деп аталатын еңбегінде оқушыларға емле ережелерін үйрету жолдарын талдау барысында жаңа сөздерді меңгерту жолдарында да тоқталады. Ол сөздердің жазылуын меңгерту үшін, деп жазады автор, төмендегідей әдістерді қолданамыз. Күнделікті оқыған газет, журналдарда кездестіретін сөздерді тергістіп, оны күн сайын тергізіп отырамыз. Сол теріліп келген сөздерді алфавит тәртібіне келтіріп жазуды тапсырамыз. Кейін алфавит тәртібіне енген сөздерді сөздік ретінде алуды тапсырамыз. Сөздік ретінде алынғандардың мағыналарын сөздіктерден қарап, олардың мағынасын біліп келуді тапсырамыз. Одан кейін ішіне сол сөздер енген сөйлемдерді толтырып жазамыз. Келесі кезең оқып жатқан грамматикалық тақырыпқа байланыстырып, мысалды оқушылардың сөздіктерінен аламыз. Оқып отырған кітаптардағы келесі қиын терминдік сөздердің жазылуын байқата отырамыз. Азырақ байқата отырып, кейін кітапты жапқызып, жаңағы көрген терминдерін екінші бір оқушыға диктант ретінде айтқызып, дәптерлеріне жаздырамыз. Бастауыш мектеп оқушыларының сауаттылығын арттырып, тілдерін дамыту жұмыстары әңгімелеген құнды еңбек профессор Жұбановтың редакциясынан шыққан «Бастауыш мектептегі қазақ тілінің әдісі» деген кітап. Мұнда
ана тілдің мақсаты дұрыс көрсетілсе, көрсетіле келіп, тіл ширату жұмысына мына сияқты талап қойылады. Бастауыш мектепті бітіріп шыққан бала оқығанын, естігенін қысқаша түсінікті етіп, жазып бере алатын болсын. Онан әрі тіл ширату жұмысының түрлері сұрақтарға жауап беру, оқығанды айту, тақырып қою, суретті пайдалана отырып, сөйлеу тағы басқа қысқаша түрде аталып өтеді. Жазба сөзге жетілу үшін істелетін жұмыстың ең маңыздысы мазмұндама және шығарма жаздыру. Кітапта оқулықтарға бар суреттерді пайдалану, шығарманы талдау үлгілері, сөздік жүргізу сияқты да әңгімеленеді. Сондықтан бұл кітапты тіл дамыту жұмысын зерттегенде басшылыққа алынатын құралдардың бірі деп есептеуге болады. Әрине, кітаптың көлемі шағын, әрі әңгімелеп отырған объектісі кітап оқыту әдістемесі болғандықтан тіл дамыту жұмысының оқуға байланысты түрлері ғана сөз етілген. Оның өзде толық қамтылған. Ал Жиенбаевтың алғаш рет мектепте жүргізілетін тіл дамыту жұмысының ауызша, жазбаша болып бөлінетін жігін ашып, оның әрқайсына жататын жұмыс түрлерін, бұл жұмыстардағы ой жүйесі мен сөз қолданудың мәнін көрсеткен әдіскер. Ал Бегалиев бастауыш сыныпта қазақ тілі әдісінің мәселелері атты еңбектерінде бастауыш сынып оқушыларының тілін ұстартуға, оларға сөз мағыналары туралы түсініп беруге қатысты ойлар ана тілі пәнін оқытуда әдістемесіне байланысты да айтылады. Ана тілі пәнін оқу барысында кездесетін оқушыларға түсініксіз сөздерді бес түрге бөледі. Бірінші, затты, сынды я амалды білдіретін кейбір сөздерді мүлде білмейді. Мысалы, маусым, сонар, бетегелі, маужырау. Екінші, оқылатын текстте кездесетін кейбір затты, сынды я амалды көрсететін сөздерді оқушылар біледі. Бірақ сол затты, сынды, амалды әдеби тілімізде қолданатын жалпы ортақ атау мен атауды білдірмейді. Тек төңірегіндегілер білетін аты немесе жеткілікті атымен атайды. Мысалы, тексте шалбар, дуал, алжапқыш, ықтық деген сөздер бар. Бірақ оқушы сын белдемше, аптап дегендерінің ғана аттарын біледі. Өйткені оларда төңірегіндегілер осылай атайды. Яғни, бұнда диалект сөздер аталып тұр. Мысалы, орталық Қазақстанда шалбар деген сөз өз мағынасында айтылғаныменен, оңтүстік жақтарда сым деген сөзбенен аталады. Яғни, бұл жерде бала өзінің төңірегіндегі естіген сөздерін қолданады. Үшінші, оқушы кездескен сөздің негізгі мағынасын біледі, бірақ сол сөзге жұрнақ жалғанғанда, немесе сөз түзбегенде айтылғанда, мағынасында қандай өзгешелік болатынын айыра алмады. Құладым, құлап кете жаздадым. Көл, көлшік. Жылы, жылылау. Ат, атақ. Оқылды, оқылған. Оқимын, оқып отырмын деген сөздердің арасындағы айырманы дәлдеп білмейді. Төртінші, кездескен сөздердің тура мағынасын, бірме бір мағынасын біледі, бірақ сол сөздің бұрма мағынасын білмейді. Мысалы, құс ұшты, сәрсенді күдей ұшты, қолымды сермедім, қолымды кеш сермедім. Немесе, мәтінде кездескен кейбір сөздердің екі бір мағыналарын білмеуі мүмкін. Мысалы, көз тоймаушылық, күншілдік, әуестік, құмарлық, ұрыншақ, сонаны тағы басқа. Оқушылардың тілін ұстарту әдістемесінің негізін салып, оны өз алдына ғылым ретінде қалыптастыру қажеттігін анықтап берген орыстың ұлы педагогы Ушинский.
Ушинский ең алдымен бастауыш мектеп оқушыларының тілін дамытумен байланысты жаттығу жұмыстарының жүйесін құрды. Ол жаттығулардың сатылары мынадай. Бақыланған заттарды атау. Екінші, іс мақалаларын мазмұндау. Төртінші, заттарды салыстыру. Төртінші, сипаттау. Бесінші, болған оқиға жөнінде әңгіме құру. Ал Телжан Шонауылының тіл дамыту оқулықтарындағы оқушы тілін дамытуға арналған жаттығулар түрі мына жүйеде берілді. Бірінші, құрамымен таныстыру мәтінмен. Мәтінмен жұмыс жүргізу, жоспар жүзіп, сол бойынша мәтін құрғызу. Грамматикалық ережелерді игеруге бағытталған жаттығулар. Мәнерлеп оқуға арналған жаттығулар. Суреттерге қарап, ауызша жазбаша әңгіме құрғызу. Жазылған әңгімелер бойынша мәтін құрғызу. Іс қағаздарымен таныстыру. Кітап оқулықтарды дұрыс пайдалануға дағдыландыру. Газет журналдармен жұмыс жүргізуге үйрету. Өкінішке орай, Телжан Шонауылының әдістемелік мұралары құнды пікірлері күні бүгінге дейін жарияланып, мұғалімдер мен әдіскерлердің игілігіне айналмай келеді. Бастауыш мектепте ана тілді оқыту, яғни әдебиеттік оқыту жеке-жеке айқын мақсаттар көзделген үш кезеңнен тұрады. Бірінші, сауат ашу, тіл дамыту, яғни әліппе, сауат ашу сабақ. Екінші, оқу тіл дамыту, бұл әдебиеттік оқу пәні. Грамматика және тіл дамыту, бұл қазақ тілі сабағы. Оқушылардың тілін дамыту, сөз дағдыларын қалыптастыру осы кезеңдердің әрқайсында белгілі бір тақырыптың оқытылуына сүйене отырып, соның барысында жүргізіледі. Яғни тіл дамыту осы негізгі үш бағытта қатар жүреді. Өйткені сөздік жұмысын құру, яғни сөйлеп құрау үшін де, байланыстырып сөйлеу үшін де негіз болады. Ал әңгіме айтуға дайындық жасау, сөз бен сөйлемсіз іске асуы мүмкін емес. Сондықтан бұлайша топтаудың өзі шартты түрде ғана, яғни тіл дамытудың мазмұнының нені қамтитығын көрсету. Біз психология, педагогика ғалымдарының соңғы табыстарын басшылыққа ала отырып, үлгілі мұғалімдердің озық тәжірибелеріне сүйеніп, жоғарыда атап өткен үш кезеңдерге орай тіл дамыту сияқты бағыттарды қамтуы қажет. Бірінші, оқушылардың сөздік қорын дамыту. Жаңа сөздер үйрету және осы үйренген сөздерінің сондай ақ балалардың бұрыннан сөздік қорында бар сөздердің мағыналарын үйрету. Көркем мәтіндегі бейнелі құралдарды үйрету. Синонимдармен, амонимдармен жұмыс, антонимдармен жұмыс. Көп мағыналы сөздермен жұмыс, қанатты нақыл сөздермен жұмыс, мақал мәтел жаңылтпаштарды үйрету, оқушылардың үйренген сөздерін қолдану белсенділігін арттыру мәселелері қамтылады. Екінші, сөз тіркесі сөйлемдермен жұмыс жүргізу. Үшінші, байланыстырып сөйлеуге үйрету. Мұнда балалар оқығандары мен көргендерінің, естігендерінің мазмұнын жүйелі түрде ауызша айтып, жазбаша баяндауға үйренеді. Сондай ақ ұсынылған тақырыптар бойынша материалдар жинап, жүйелі өз жандарынан ауызша жазбаша әңгіме құрастыруға үйренеді. Бастауыш сынып оқушыларының тілін жетілдіру, яғни сөйлеу тілін жетілдіру. Сөйлеу тілінің бірнеше стилі болады. Қазақ тілінде сөйлеу тілінің мынадай стилі бар. Ең алдымен күнделікті, алдымен сөйлеу стилі. Бұл стиль жағынан да өте нақышталмаған, қарапайым сөздердің күнделік тілі айтылуы. Сөйлеу тілімен салыстырғанда анағұрлым жоғары саналатын ақындық, шешендік, академиялық, ғылыми стиль бар.
әр түрлі жаргондар, сөздің әдеби тілдегі айтылу нормасынан ауытқуы бар сөз, ауыз екі сөйлеу стиліне жатады. Тілдің грамматикасын білу арқылы оқушылар бір-бірімен сөйлесуді, сұрақ қоюды үйренеді. Олардың сөйлеу дамыту үшін өздерінің қоршаған заттарға, ортаға қатысты, қайда отыр, не көріп отыр, олар не үшін қажет деген сұрақтарға жауап беретіндей жағдай туғызу керек. Әр сыныптың бағдарламасына қарай оқушылар жаңа сөздер меңгереді. Мұғалім оқушыларға жеке сөздерді жаттаумен тынбай, сол сөздерді қатыстыра отырып, қазақша сөйлем құрастыруға үйретеді. Яғни, оқушы неге осылай айтамыз, қалай айтуға болады, дұрысы қай сөз деген сұрақтарға жауап іздейді. Оқушылар өздерін қоршаған ортамен таныса отырып, сөздік жұмысын іске асырады. Өздеріне аты белгісіз, не зат, қандай құбылыспен танысқанда, оның өзімен немесе атауымен сөздік арқылы танысады. Сөз тілдің құрылыс материалы, ал грамматика болса сол сөздердің өзгеру мен сөйлем ішіндегі байланыс заңдылығын сүйенеді, қалыптастырады. Бұл заңдылықтарды білу үшін түрлі сөйлемдер мен сөз тіркестері меңгеріледі. Оқушы ең алдымен тілдің дыбыстық құрылысын меңгеру қажет. Ол үшін дыбыстарды дұрыс айтуға орфоэпиясымен жаттығады. Ол мұғалімнің айтқанына еліктей отырып, қазақ тілінің фонетикасын, сөзге түсетін екпінді, интонацияны, сөздерді дұрыс оқуды меңгереді және жаттығады. Мұғалім оқушыларды бірімен сөйлеу мәдениетіне, сөйлеу мәнеріне, дауыс ырғағы, өзін ұстау, сөйлеушіні тыңдай білуге үйрету қажет. Оқушылардың өздеріне айтылған сөзді тыңдай білуге, оны түсініп, сөйлей білуі, бір-біріне сұрақтар жауап беруі, сұрақ қоя білуі, мұның бәрі сөздік қорының тілдің грамматикалық құрылысын дұрыс меңгеруіне байланысты. Осының нәтижесінде оқушылар бір-бірімен кезектесіп, сөйлесуге жаттығатын болады. Оқушылар қазақ тілінде, ана тілінде байланыстырып, сөйлеуі білу үшін оқығанын, түсінгенін және өз пікірін айту бала бақшадан үйретіліп жаттықтырылуы керек. Оқушының түсінігін тыңдау арқылы оның сөздік қорын, сөйлемнің құрастыру дағдысын, мазмұнын қалай түсінгенін анықтауға болады. Әдетте балалар басқалардың айтқан әңгімесін тыңдай отырып, жаттығуға, яғни оған еліктеуге, өзінің түсініктерін айтуға жаттығады. Ғылыми тұрғыда негіздеуілей отырып, бала тілінің сөздік қорын зерттеуге алғаш ден қойған психологтар болды. Олар 1940 жылдарда Мауэрер фонологиялық даму теориясы негізін қалаушылардың бірі болды. Якобсонның болжамы бойынша балада алғашқы фонологиялық дағдылардың қалыптасуы алғашқы 10-12 айлық кезінде басталады. Яғни, сөйлеу қабілеттерінің дамуына немесе оның жан-жақты дамуының бір бөлшегі ретінде қарастырса, енді біреулері бала тілінің дамуын оның өзінің қоршаған ортамен қарым-қатынас жасауына байланысты қалыптасатындығын дәлелдеуге тырысады. Московичтің пікірінше, бала бірте-бірте айқындала түсетін дыбыстық бірліктерді айтуды үйрене бастайды. Буындардан ол өз бетінше дыбыстық құрылымдар түзуге, сөздер құрастыруға бейімделеді. Баланың өзіндік сөйлеу әрекеті әдетте бала өзіндік сөйлеу әрекеті өзіне тән. Кейбір идеалистік бағыттағы психологтардың пікірі бойынша, баланың сөйлеу әрекеті бірден пайда болады. Өз тіліндегі сөздік қорға қанағаттанбаған 2 жасар бүлдіршін өзінше тілдесуге қажет сөздерді ойлап табады. Ал сөздер тек өзінің айналасындағы аз ғана ортаға түсінікті болады.
баланың сөзін қоры бір жыл 8 айдан асқан соң жедел дамиды. Егер 1,5 жастағы баланың сөздік қоры 18-25-тен аспаса, 3 жастан кейін ол 1000-1200 сөзге дейін жетеді. Мұның ішінде сөздік қордың басым бөлігін зат есімдер, яғни 60%. Етістіктер 25-27%, сын есімдер 10-12%-тан құрайды. Әрбір жас кезеңінде сөздік қордың қалыптасуы балалардың өзіндік ерекшеліктері мен сөздерді қабылдау және қолдану ерекшеліктеріне де назар аударады. Тілдің грамматикасын меңгеру баланың жалпы дамуы мен ақыл-ой қызметінің кеңеюі, өз бетінше ізденістері сабақтас дамиды. Сондықтан түрліше әрекет жасау барысында баланың мазмұнды өмір сүріп, ой өрісін дамытуы, үлкендермен тілдік қарым-қатынас жасауы оның тілінің дамуына ықпал етеді. Олардың сөздік қоры молайып, алғашқы грамматикалық формаларды меңгеруге жетіле түседі. Сөз тілдің негізгі бірлігі, яғни дыбыстар мен таңбалар оның мағынаның көрінісі. Дыбыстық таңба сөздің материалдық жағынан қаласа, мағына оның идеялық жағын қарастырады. Бұлардың бірлігі сөздің өмір сүруімен қызмет атқаруының белгісі. Сөз тіл білімінің барлық саласының негізгі зерттеу объектісінің бірі болып табылады. Бірақ тіл білімінің әр саласы сөздің бір қырын ғана өз объектісі етіп алады. Өз заңдылықтары негізінде сөз етеді. Бұл сөздің күрделі құбырлыс екендігін білдіреді. Тілдегі сөздер бір-бірімен дыбыстық ерекшелігі мен морфологиялық құрамы жағынан да қилы-қилы. Мысалы, «Жомарт кеше Алматыдан жүрдек пойызбен келді» деген сөйлемдердегі сөздерді жеке-жеке алып қарасақ, дыбысталу жағынан да морфологиялық тұлғасы жағынан да керек десеңіз, сөйлемдегі атқарылып тұрған қызметімен орын тәртіп жағынан да әртүрлі. Осындағы сөздерсіз ешқандай ой-пікір құруға болмас еді. Сол сияқты тілдің грамматикалық заңдарынсыз айтылатын ой түсініксіз, әрсіз болар еді. Сондықтан да бұлардың әрқайсында тән ерекшелігі мен қызметі бар негізгі элементтер екендігін көреміз. Сөздердің фонетикалық, грамматикалық жақтан талдау мүмкін болғанымен сөздердің барлық қасиеттерін грамматикалық белгілері арқылы ашылу мүмкін емес. Фонетиканың ең кіші элементі болып саналатыны морфема. Осы барлығы да сөз бойынан табылатын нәрселер болып табылады. Көптеген оқуларда сөздің мағына мен дыбыстардың бірлігі деген анықтама берілген. Ой елегінен өткізе зерделесе, шындығында сөздің құрамында мағына мен дыбыстың болатыны даусыз. Дыбысталусыз сөз болмайтын сияқты, мағынасыз да сөз болмайды. Бірақ бұл анықтама сөздердің барлық қасиеттерін анықтап бере алмайды. Өйткені, бір сөздің мағынасы тілдерде әртүрлі сөз арқылы беріледі. Сондай-ақ бұл анықтама сөздердің көп мағыналы қасиетімен, синоним, антоним сияқты тілдік құбылыстардың басын ашып бере алмайды. Кеңесбай сөз дыбыстар мен мағынаның тұтастығы, ақиқат, заттың құбылыстың жиынтық белгісі деп сөздің мағынасын күрделендірген. 1979 жылы жарық көрген Болғанбаевтың оқулығында сөз дыбысталу мен мағына бірлігінен тұрады. Әрбір сөз белгілі бір құбылыстың аты деп анықтама береді. Сөзге мағына мен дыбыстың бірлігі, не мағына мен дыбыстың және грамматикалық категориялардың бірлігі деп берілген анықтамалардың қазіргі тілшілерімізді қанағаттандыра алмайтындығы анық. Сөйлеу дегеніміз тілдің көмегімен қарым-қатынас жасау процесі. Сөйлеу адамзатқа тән құбылыс болғанымен ол даралық қасиетке ие. Дарал адамның қарым-қатынаста тілді пайдаланумен көрінеді. Сөздік қорының грамматикасы мен лексикасынан тағы басқа.
Сөйлеудің даралық қасиеті оның құрылысы мен айтылуынан тағы басқасынан байқалады. Кейбір адам тіл дыбыстарын анық, түсінікті, көтеріңкі айтса, екіншілері түсініксіз, сылбыр сөйлейді. Үшіншілері тез абыржып баяндаса, төртіншілері асықпай, ойланып барып пікірін білдіреді. Кейбіреуі тұтықса, енді біреуі сақауланып сөйлейді. Сөйлеу адам ойлауының негізгі және жеке тұлғаның ойлау әрекетін сыртқа шығару құралы болып туады. Сөз белгілі бір хабарды жеткізу мақсатында зат не құбылыс атауын, қимылды, сапа белгіні қалыпты, санды тағы басқа білдіру қажет. Сөйлеудің бұл функциясын сигнификативтік деп атайды. Қарым-қатынас процесінде адамдардың бірін-бірі түсінуі сигнификацияның бірлігіне негізделінген. Бұл процестің іске асуын сөйлеуді үйретудің алғашқы кезеңінде оңай аңғартуға болады. Тілі жаңа шығып келе жатқан сәбиге заттың не құбылыстың не суреттің көрсетіп тұрып айтсаңыз, сөз мағынасының нені білдіретінін ұғады. Ырықты білдіре сөйлесу де, сөйлеушінің де дауысы, ырғағы екпінді шығып, бұйрық мәнде айтылып, тыңдаушының өз мақсатына бағындыруды көздейді. Дауыс қаттырақ, жігерлі айтылады, кейде көтерінкі де естіледі. Осыған байланысты сөйлеу де бірнеше түрге бөлінеді. Олар іштей, сырттай болып бөлінеді. Сырттай сөйлеу, ауызша сөйлесу және жазбаша сөйлесу болып табылады. Ал ауызша сөйлесудің өзі диалогты монологты болып екке бөлінеді. Диалогты сөйлеу ол екі немесе бірнеше адамның тікелей қарым-қатынас жасауы. Бұл сөйлеудің қарапайым түрі. Бірінші диалог – қуатталып отыратын сөйлеу. Тыңдаушы әңгіме үстінде түсінбеген нәрсесін анықтау мақсатында қолма-қол сұрақ қояды. Бұл жағдайда сөйлеушінің өз ойын түгел айтып беруіне, сөз болып отырған затқа қатынасын білдіруіне, тыңдаушыға сөзін толық түсіндіре алуына мүмкіншілік туады. Екіншіден, диалог сөйлеушілердің әлденеге тебіреніп сөйлеп, бір-бірін еліктіріп әкету жағдайында өтеді. Диалогты сөйлеу синтаксистік құрамы жағынан жай, толымсыз, сұраулы және лепті сөйлемдер мол қамтылады. Сөз таптары мен одағайшылаулар көп кездеседі. Сөйлеудің анағұрлым күрделі түрі монологтық сөйлеу. Монологтық сөйлеу дегеніміз бір адамның өз ойын, пікірін ұзақ уақыт жүйелей, сабақтай баяндауы. Ол баяндама, әңгіме, ұзақ сөйлеу формасында көрінеді. Монологтық сөйлеу диалогты сөйлеу негізінде дамиды. Диалогтың сөйлеуде бір сөйлеуші хабарлап отырған материалдың көлемі мен ұлғаюы біртіндеп жаңа сапаға жеткізіледі. Яғни монологты сөйлеуді тоғыстады. Монолог сөзге тән кейбір психологиялық ерекшеліктер. Бірінші, монолог алдын ала даярлықты тілейді. Белгілі жоспар құрып, сөйлеуші өз сөзін басшылыққа алып, өз пікірін жүйелі баяндауға тырысады. Монолог өз жүйесінің бұзылғанын көтермейді. Монологтың мағыналы жағы, оның тыңдаушысын баурап алатын тартымдылығы жағынан қатаң талаптар қойылады. Монолог сөз адамға әсер ететін сөздің мәнерлігін, сөздің мәнісіне келтіріп айту көбірек қажет етеді. Монологты құрайтын сөйлемдер грамматикалық талаптардан ауытқымайды. Монологты сөйлеу диалогты сөйлеуге қарағанда сөздің мағыналық жағын, сапалық жағын елеулі өзгерістерге ұшырайды. Монологты сөйлеу байланысы тұжырымды болып, логикалық ойға қойылатын дәйектілік сияқты талаптарға бағынады. Монолог сөйлеудің қарқыны мен үніне бір қатар талаптар қойылады. Диалогта аңғарылмайтын шапшаң сөйлеу, міңгірлеу, бір сарындылық монологты аса айқын байқалып тұрады. Монологтың жағы оның монологтың сөйлеген кезде оның мағыналық жағы оның тыңдаушысын баурап алатын тартымдылығымен ұштасуы қажет. Тартымдылық дауыстың әсерлі болуын қалайды.
мектеп табалдырған ең даттаған бала монологты сөйлей алған мен монологты сөйлеуге күнделікті оқу тәрбие жұмыстарында үйренеді. Мектепте түрлі бағдарламалар жасау, сыныпта газет шығару, мазмұндама, шығарма жаздыру, сахнада өнер көрсету, оқыған кітаптар жөнінде пікір алмасу, мектеп жиынында дайындалып келу, мектеп радиосында сөйлеу, тағы басқа жұмыстарды орындау барысында монологты сөйлеу машықтары қалыптасып беки береді. Оқу процесі екі жақты процесс. Мұғалім сабақ барысында жоғарыда аталған бағыттар бойынша жұмыс жүргізеді. Бұл тұрғыда көп деген мәселелер туралы. Себебі үйреткен, түсіндірілген нәрсені түгел оқушынан бойынан көре алмауыңыз мүмкін. Дегенмен, сіз оқушылардың сөздік қорын дамытып, сөз мәдениетін қалыптастырдыңыз. Бұл тек бір сабақта ғана өтілмеуі тиіс. Үздіксіз жүріп отырғанда ғана нәтиже бермек. Қазіргі таңда қоғам талап еткендей оқушы даярлап шығару үшін үлкен еңбекті қажет етеді. Жоғарыда оқушылардың сөздік қорын анықтауда іс-тәжірибе жүргізілгендігі айтылды. Мысалы, нәтижесінде бірінші 1000-1200-ге дейін сөз білетін, осы сөздерді қолданғанда 30-40 қате жіберген оқушы төртеу дейді. 700-900 сөзге дейін білетін, сөйлеу барысында 65-75 қате жіберген 8 оқушы. 400-600 сөздің мағынасын білетін, бірақ сөйлеу кезінде 60-70 қате жіберген 6 оқушы. 200-300 сөз айтқан, бірақ сол сөздің 50-60-нан қате қолданатын 6 оқушы. Сөздік қоры өте аз, сөздерден сөйлем құрастыра алмайтын 2 оқушы. Сөздер мен бейнелі ұғымдарды түсіндіруде мысалы, батырақ сөзін қалай түсіндіретін білу үшін батырақ деген не деп сұрап шығуға болмайды. Мұғалім мәтінде кездесетін, бұндай сөздерді өзі әңгіме айтқанда, әңгімесінің ішінде, ал балалардың әңгімесінде тыңдағанда оларға қоятын сұрақтарының ішінде кірістіріп отыруға тиіс. Сондықтан сөздік жұмыстың орны ерекше. Сөздік жұмысын жүргізгенде мұғалімнің есінде болатын жағдай сөздік жұмысын балалардың өз еркімен, нақты елестермен байланыстыру керек. Ол үшін оқу барысында жаңа сөз кездескенде оқушылар да осы сөзбен байланысты қандай елестер барын ашуға тырысу керек. Егер онда елестер жоқ, жеткіліксіз болса, мұғалім затты немесе оның суретін көрсетеді. Оған анықтама береді. Психологтардың айтуы бойынша сөздік жұмысының әдістемесіндегі басты талап сөзбен балалар арасындағы санасындағы бейнелі түрді жолдармен үнемі ұштастырып отыру керек. Өйткені сөз бейнесі бала санасында нақты елестің жеткілікті қорынсыз пайда болмайды. Мысалы, жаңағы батырақ сөзін алайық. Қазір ол қолданыста жоқ сөз. Егер бала оқытылып отырған мәтінді түсінетін болса, сонда батырақтың не екенін мағынасын жеткізе алатын болса, яғни ол мәтінде батырақтың қолдану сөзіне байланысты. Ал егер жеткізе алмайтын болса, мұғалім міндетті түрде батырақтың не екенін мазмұнын ашып беру керек. Тағы да сондай бір түсініксіз сөздер кездесетін болса, міндетті түрде баланың түсінуі үшін сурет қолданылады. Сөздік жұмысы тіл дамытудың ол іргетасы болып саналады. Оқушы жаңа сөздер үйренуде бұрын білетін немесе түсінбейтін сөздердің мағынасын анықтауда маңызы зор. Сондай-ақ, сөздік жұмысы сөйлем құрауға материал береді. Сөздерді байланыстырып сөйлеуге, әңгіме айтуға, шынара өз байланыстырып сөйлеуге, шығарма жазуға көмектеседі. Әдіскер ғалымдар жаттығу әдісінің маңыздығына тоқтала келіп, сөздік және лексикалық жаттығуларды бір-бірімен айыру қиыншылық тудырады. Олар тығыз байланысты. Өйткені екеуінің де негізі сөзбен жұмыс жасау дей келіп,
сөздік жұмыстарға, тілді сезіну мен сөзді дұрыс түсінуі, орынды қолдана білуі, сөз тіркестерін жасауы, сөйлеу құрап, мазмұндама, шығарма жазуды жатқызады. Сөздік жұмысының ерекшелігі тіл дамытудың басқа түрлері сияқты оқу-тәрбие жұмысының барлық салаларында жүргізіледі. Өлең, әңгіме, мысал, мақал-мәтелдер, тағы басқа білу арқылы баланың тілі дамиды. Балалар сөзді ұғу арқылы сөйлеу үстінде тілін дамытады. Ал сөздік жұмысы оқушының ойын дамытумен тығыз байланысты. Тілді, оның грамматикалық құрылысын меңгеру оқушыларға өз пікірін айтуға, сұрауға, қорытынды жасауға, заттар мен құбылыстар арасындағы алуан түрлі байланысты аңғара білуге мүмкіндік береді. Сонымен бірге сөздік жұмысы сөз арқылы оқушы дәл ойлауға үйретеді, оның творчестволық қабілетін арттыруға, сөйлеудің мазмұны мен формасының бірлігін қамтамасыз етуге бағытталады. Сөз байлығы қоғамның байлығы және сол сияқты адамның байлығы. Сондықтан мектепте оқушыларға сөздік жұмысын жеткізудің маңызы өте зор. Сөз байлығының аздығы оқушылардың өз ойын ауызша, әрі жазбаша, дәл, жүйелі жеткізуіне қиындық келтіреді. Сондықтан сабақта сөздік жұмысын дұрыс ұйымдастырудың мәні өте зор. Сөз байлығының аздығы оқушылардың сөз байлығын молайтып кеңейтсе, екіншіден үйренген сөздерін қатесіз, сауатты жазуға бейімдейді. Ал үшіншіден сөзді үйрену арқылы бала тіл нормасын мен сөйлеу үйренеді. Сөздік жұмысын жүргізуге мынадай негізгі методикалық талаптар қойылады. Бірінші, мазмұнды сөйлеу. Екінші, жүйелі сөйлеу. Үшінші, мәнерлі сөйлеу. Төртінші, дәл сөйлеу. Мазмұнды сөйлеу ойды айқын, сендіре, оқушысына немесе тыңдаушысына әсер ету шеберлігі. Мұнда тиісті сөздер таңдау, фразалар құрастыру, жалпы әңгімеде көңіл-күйді білдіре алушылық үлкен рөл атқарады. Қазіргі қазақ тілінің сөздігі жалпы тіліміздегі қолданып жүрген әдеби тіліміздің лексикасы. Халық пайдаланып жүрген сөздер, кәдімгі қолданып жүрген техникалық терминдер, мамандыққа байланысты сөздер, диктант сөздер, жер, су, өсімді, жан-жануар, тағы басқалардан тұратын болып табылады. Енді әрі қарай сөздік жұмысының тағы бір түрі жүйелі оқу, яғни жүйелі сөйлеу. Оқушы өз ойын белгілі бір ретпен жүйелі түрде баяндап беретін болуы керек. Бала өзі жақсы білетін материалын алдын ала талдап, жинақтап, әуелі не жөнінде тағы басқа жобалап алуға тиіс. Сөз сөйлемді дұрыс құрмау, ойдың күрделі байланыссыз қалуынан, бір ойдың қайталануынан сақ болған жөн, белгілі бір жүйемен баяндауға үйренген жөн. Мәнерлі сөйлеу. Бұл сөз барысында ол тілдің стилистикасына, сөздің әсеріне, көркемдік жағына көңіл бөлу керек. Бастауыш сынып оқушылары сөзге мән мағына беріп үйренсе, үлкен жетістік, өйткені сөз арқылы ғана ойды жеткізуге болады. Мәнерлі сөйлеуге тілге деген талғамды, сөзге деген сезімді тәрбиелейді. Дәл сөйлеу. Баланың дәл сөйлеу тілінде дәлдік қажет. Ал енді әрбір сөз дұрыс айтылуы қажет, дыбысталуы керек, онсыз сөз мағынасы әсері болмақ емес. Сонымен қатар осы төрт сөйлеу түрін ала отырып, балаларға күнделікті пән кезінде дұрыс проблемалық мәселелік сұрақтарды қоя білу керек. Сонда ғана бала
бір сұраққа ойлана жауап бере алады. Соның арқасында баланың сөздік қоры дамитын болады. Жалпы тілдің дамуына ана тілі әдебиеттік оқу пәнінің берері өте мол. Құрметті студенттер, бүгінгі лекциямыз аяқталды.